Қазақ көркем өнерінде 60-шы жылдардағы суретшілердің орны бөлек. Себебі олар ешкімге еліктеген жоқ, әрі өзгелдің қылғалам шеберлеріне ұқсақсы келмеді. Сондықтан олардың қолынан шыққан туындылар күні бүгінге дейін өзектілігін жоймады. Мәскеудегі Зураб Церетели атындағы өнер галереясында 60-шы жылдағылар түркілік романтизм деп аталатын сурет көрмесі өтіп жатыр. Қазақстанның Ресейдегі елшілігі мен Әбілхан Қассеев атындағы мемлекеттік өнер мұражайы бірлесіп қолға алған шара осы айдың соңына дейін жалғасады. Көрмеге Салихеддин Айтбаев, Шаймардан Сариев, Бахтияр Табиев, Исатай Исабаев, Оралбек Нұржамаев, Еркін Мергенов сынды бір топ суретшілер мен мүсіншілердің 50-ге тарта еңбектері қойылды. Қазақ өнеріне 60-шы жылдардағы буынның орны ерекше. Себебі ол кездегі суретшілер үнемі ізденісте болды. Жаңа идеяларды өмірге әкелуге тырысты. Айтып-айтпай, олар қазақтың ұлттық ерекшелігіне негізделген өзіндік стилді қалыптастырды. Олар орыстың, француздың сурет өнеріне ұқсамайтын, тек өзіміздің ұлттық дәстүрімізге арқа сүйеген көркем өнер мектебін қалыптастырды. Линия чисто художественная. 60-шы жылдардағы қазақ суретшілерінің туындылары ерекше. Олар мәскеуліктерге де сол заманда дүрілдеп тұрған Балтық бойындағы әріптестеріне де ұқсағысы келмеді, еліктемеді. Олар өздерінің қоршаған ортасының, халқының бай қазынасын ерекше тәсілмен жарқыратып көрсете білді.